Туған өлкем, қандай көркем, облыстық байқауына Ермахан Бекмаханов атындағы мектеп гимназиясының 9-ші А-сынып оқушысы Егізбай Аржан. Туған өлкенің белгілі тұлғалары мен спорт саласының жеңімпазы, Шу ауданына қарасты Шоқпар ауылының тумасы, өзіміздің жерлесіміз кәсіби спорт шебері Батыр Жүкембаев. Бірінші орта салмақта өнер көрсеткен жерлесіміз Батыр Жүкембаев, Давид Лемье мен Карим Ашимовтың арасында болған жекпе-жекте жеңіске қол жеткізді. Осында екі ірі жеңістерге жеткен жерлесіміз отандастармен кездесті. Осыған орай Шу ауданының тұрғындары оны асына ат мінгізіп, үстіне шапан кигізіп кездестірді. Батыр олармен кездесті ұйымдастырды. Осындай іспен ол туған өлкесіне құрмет көрсетті. Оның айтуынша келесі жекпе-жегі өзінің WBS чемпионының атағын қорғауы болады. Енді мен үшін үлкен, үлкен қошамет, үлкен құрмет. Осындай елім жерім дейтін ағаларымыз болғанда мен қуаныштымын. Осы ауылымызға келіп, киелі ауыл, келіп аталарымыздың, апаларымыздың баталарын алып, үлкен құрметке ие отырмыз. Баршасына Алла разы болсын. Мен өте қуаныштымын. Болашақта осы кісілердің сенімдерін ақтаймын деген үміттемін Алла қаласа. Енді бұл жеңіс, мен ойлаймын, бұл тек менің жеңісім емес, бұл бүткіл елдің, Қазақ елінің жеңісі деп есептеймін. Өйткені мен шет мемлекетте жүрсем де, мен үшін тақымын қысып отыратын еліміз естіп, сезіп, біліп отырамыз. Сондықтан да бүткіл Қазақ елінің жеңісі деп ойлаймын. Болашақта бірақ мақсат Алла қаласа әлем чемпионы болу. Батыр Жүкембаев те қазіргі уақытта 17 жекпе-жегі, соның 11-і мерзімге дейін бітті. Өзі қазақтың қара домалағы, кіші ауылдан шығып, бірақ қазір барлық Канада, барлық дүниеге танымал болған жерлесімізбен мақтан тұтан етеміз. Ауылымызға елдің атын шығарған бокстың чемпионы, екі мәрте белдіктің иегері Батыр бауырымыз келіп отыр. Батыр менің туған бауырым десе болады, екеуміздің әкеміз бірге туған. Батырдың атын естігенде жүрегім жарылып қуандым. Осындай қуанышқа жеткеніме өте шүкір ризамын. Бүткіл ауыл болып Батырдың қуанышын қуанып отырмыз. Ал енді Батыр бауырымыз біздің о бастан тұқымымыз жаман жерден шыққан емеспіз. Біз ұлы Қонаев атамыздың тұқымымыз. Сол кісінің ізін басқан бауырларымыз. Ләйім осы кісінің өзін жалғастырып, атамыздың атын әр қарай шығарып, мына Батыр баламыз одан да жоғары дәрежелерге жетіп, ылғи жеңіске жетуіне шын жүректен тілектестігімізді білдіріп, бүткіл ауыл болып қуанып отырмыз. Ендеше, болашақта одан да үлкен жеңістермен қуантатынымызды кәміл сенеміз.